Біз жеңіс екеуміз бұл сөздерге екеуміз ұялып қалдық. Тек анасы жақтырмағандай ма, әлде ер адамдардың сөзіне араласқысы келмеді ме, үнсіз отырды. Жолда әкем, жеңіс деген жақсы бала өзі, сені соған сеніп тапсырдым, саған қайраласып жүремін деп маған уәдесін бер деп әкем қуанып келеді. Үйге келсек бауырларым мен өгей анам жүр екен, ештеңе болмағандай, тамақ-шай барлығын дайындап қойған. Төркініне сыймаған көрініп тұр. Әкем де ештеңе демей бұрынғыдай шайын тамағын ішіп ұйқыға жатты. Бауырларымды сағынып қалыппын. Қайта-қайта құшақтап, олар да мені әбден сағынған. Әпке деп құшақтай береді. Ал өгей анамның тілін біреу жұлып алғандай. Әшейінде ананы істе, мынаны істе дейтін барлық тірлікті өзі істеп жүр. Оқуға баратын уақытта әкем жолыма ақша берді. Өгей анам сол үнсіз. Кетіп бара жатқанымда да ештеңе демеді. Бауырларым ғана құшақтап жібергісі жоқ. Үлкен қалаға аяқ бастым. Өте керемет сезім. Өзімді еркін әрі ересек жан секілді сезіндім. Әкем досына алдын ала хабарласып, оның ұлы Жеңіс мені күтіп алды. Сумкаларым расымен ауыр еді. Жатақханаға әкеліп жайғастырып біраз көмектесті. Екеуміз жақсы араласып, дос ретінде жиі кездесіп, сырласып жүрдік. Сөйтсек екеуміздің достық деп жүргеніміз махаббат екен. Екінші курсқа келгенде Жеңісті қатты жақсы көргенім соншалық, кез келген қыздан қызғанып екеуміз жиі ұрсысып жүрдік. Кейін ол шыдамай тек мені ғана сүйетінін айтып, екеуміз отбасы болуға асығыс шешім қабылдадық. Үлкендер де қарсы болмады. Өйткені болашақ атам әкеме енді сенің қызың менің қызым, оқуының ақшасын өзім төлеймін дегесін әкем қарсылық танытпады. Әкем байғұс қарызданып мені ұзатуға дайындалды. Жазғы демалыс еді. Көп ұзамай Жеңістің шаңырағын оң аяқпен аттап келін болдым. Бастапқыда бәрі жақсы болды. Қайынатам өз бойына алып оқытты. Десе де енем жақтырмайтын. Жеңіс оқудан кейін түнгі жұмысқа сауда орталықтарында күзетші болып жұмысқа тұрды. Менің оқуымның ақшасы онан қалды, тойдан алған қарыздарды өтеу керек болды. Енем жұмыс жасамайтын, леди. Атам жұмыс жасайды. Енемнің аңдағаны мен. Екеуміз үйде қалғанда маған қаһарын төгіп алады. Бесіктен белің шықпай жатып байсыра бөлдің бе? Оқуыңды аяқтап, жұмыс жасап, тұрмыс құрсаң да үлгересің ғой. Жалғыз ұлымды сен сорлап өлтіріп тынбасаң болар еді. Жұмыс пен оқуды қатар алып жүрген ұлым-ай. Әрине енемнің айтқаны дұрыс-ақ, десе де махаббат деген тылсым күшке кім қарсы келген? Өзім де жұмысқа шыққалы жүргенде аяғым ауырлады. Жүктіліктегі токсикозға шыдамағанмен оқудан үзіліс алдым. Жиі ауырып, орнымнан тұра алмай, атам мен күйеуім жағдайымды жасап бәйек болды. Енем тек олар келгенде ғана менің ас үстіме түседі. Олар жоқта аузына келгенін айтатын. Әріден шыдадым, бірақ жүйкеме тигені сонша менің тілімді мәжбүрлеп шығарды десем де болады. Сондағы айтатыны: сен сорлыны алған балам азып-тозып жұмыстан өлетін болды. Баламның жастық шағын ұрладың деп миымды ашытты. Мен бір соның ұлын еріксіз өзіме мәжбүрлегендей, ішімдегі мұңды ешкімге айта алмай, ақыры енеммен бет жыртысып, ұрысып тындым. Сонда енем нағыз актриса еді. Атам мен күйеуім менің барлық жағдайым жасады. Оны енем көре алмай іштей тынып жүр. Олар барда ас үстіме түсіп, олар жоқта бар ашуын менен де алды. Әріден шыдайын десем де тілімді еріксіз шығарды. Жеңіске анасының күні бойы миымды ашытатынын айта алмадым. Мен үшін жүгіріп жүр. Түні бойы жұмыс, күндіз сабақ, демалыс күні ғана демалады. Атам да демалыс күні үйде. Мен үшін демалыс күні бақытты күн. Токсикозым бәсеңдеп, үй тірлігін жасап жүрдім. Бірақ именно демалыс күні енем ештеңе істетпейді. Жаным, күнім бара ғой бөлмеңе. Немелеме зиян болады. Жұмыс істеме деп менің істейтін бар тірлігімді өзі жасап жүрді. Тіпті қандай тамақ жейсің деп маймылданғанда ішіне таң қаламын. Үйдің тірлігі аса қиын емес. Қалалық жерде анау айтқандай жұмыс жоқ қой. Бір тамақпен бір үй жинау, ара-тұра кір жуу, ол жұмыс мен үшін түк қиын емес. Бірде енем жуған киімдерді қайта жудырды. Онан қайта жуып үтіктеп қойсам, ертеңіне қайта жу деп кірге тастапты. Үндемей жуып үтіктеп қойдым. Онан ыдыстарды хлорға салғызды. Хлордың иісінен лоқсып қайта-қайта мазам кетті. Ашуланып хлорды далаға төктім. Енем бұл қылығымды көріп: әй албаста, маған қарсы шығып тұрмысың? Кәне ана ыдыстарды қайта хлорға сал. Мама, көріп тұрсыз ғой, иісінен лоқсып шыдай алмай тұрғанымды. Хлормен жумаймын дегенім сол еді. Шашыма жабысып ұра бастады. Өзімді қорғау үшін енемді итеріп жіберіп бөлмеме қарай кіріп кетіп, есігімді іліп кешке дейін шықпадым. Бұл жолы атам мен күйеуіме бәрін айтамын деп іштей біраз дайындалдым. Сөйтсем енем менен бұрын дайындалған екен.
Кешке келген атам мен күйеуімнің алдынан шыққан енем бетін қалай көгерткені белгісіз жылап шыққан. Осы жасқа келіп келіннен таяқ жедім деп бастады. Мен де бөлмемнен шыққан едім, енемді көріп шошып кеттім. Шыны керек, сөйлей алмай қалдым. Мен соншалықты ештеңе істемедім. Тек итеріп оны уысынан шыққаным болмаса, атам мен күйеуім не болды деп сұрап жатып. Енем жылауын доғарып, мына келінді әбден еркелетіп жібердік. Ыдыстарымды хлорға салып, келінге далаға шығып таза ауа жұтып қайт дегенім сол еді. Ашуланып ыдыстарды лақтырып, хлор суды далаға төгіп тастады. Иісі ұнамайды деп маған қарай ыдыстарды лақтырды. Сонан біреуі бетіме тиіп жарақат алдым деді. Мен енемнің мына сөзіне шок болдым. Күйеуім мен атам ала көзімен қарады. Атам: келін, біз сені өз қызымыздай көрдік. Енді мына тірлігің жарамады. Сонша бұлай неткенің не? Мен өзімді қалай ақтап аларымды білмедім. Тіпті маған күйеуім де сенбеді. Ол кезде телефон деген жоқ. Ең болмаса диктофонмен енемнің күндегі маған айтатын ауыр сөздерін жазып алатын. Сол күннен соң бәрі маған басқаша қарайтын болды. Мен шыдай алмай өз күйеу үйіме кетіп қалдым. Келсем, әкем де маған ашулы. Құдасы қай уақытта айтқанын білмеймін. Үйге келген маған: мен сені осылай тәрбиеледім бе? Енеңе қалай қол көтеріп жүрсің? Өз шаңырағыңа қайт. Енеңнен кешірім сұрап тыныш жүр. Енді үйге қайтып келуші болма деп үйден қуды десем де болады. Міне, мені әкем де үйіне сыйғызбады. Бәрі мені енемді ұрды деп ойлап жүр. Әріден туыс апаларым үйіне барып едім. Олар да бір-екі күн қонақ қылып, аса жақтыра қоймады. Мен туралы өсек олардың да құлағына жетіпті. Әрине, өгей анамның тірлігі екенін білдім. Одан басқа бұл жаңалықты ешкім таратпады. Сонша ашуланып өле қалғым келеді, бірақ ішімдегі сәбиімнің не жазығы бар? Оның қимылдап ішімдегі бүлкілдегені маған қуаныш сыйлады. Әлден дүниеге келмесе де сәбиімді жақсы көрдім. Баратын жерім болмаған соң өз үйіме басым салбырап енемнен кешірім сұрап келдім. Десе де бұрынғыдай жеңістің маған жылулығын көрмедім. Атамның да аңқылдап қарсы алғанын сезбедім. Мен бір ол үйдің жауы секілдімін. Әттең-ай, туған анам болғанда, әжем болғанда маған сенер еді. Сол кезде қатты өкінгенім бар. Үйге келгенде де енем құр отырмай, күйеуім мен атам келгенше мені әбден сөзбен түйреп, шынымды айтайын, жынды адамша айқайлап жылайтын болдым. Қандай адам деймін, мен сонша не жаздым? Жарайды, мені жек көрсін, ішімдегі жазықсыз немересінің не жазығы бар? Айып күнім жетіп өмірге ұл бала келдім. Бәрі қуанды, тек енемнің қуанбағанын сездім. Атам мен күйеуім қайтадан маған бұрынғыдай қарай бастаған еді. Енем соңында көре алмады. Өз немересінің құшағына баспайды. Тек атам мен жеңіс барда ғана керемет әженің рөлін ғана сомдайды. Мен енемнің бұл тірлігіне Оскар сыйлығын ұсынар едім. Таңнан кешке дейін енем не айтса соны орындауға мәжбүрмін. Тіпті ол істеген ісімді қайта бүлдірсе де қайта жасап жүрдім. Өйткені жеңіспен арамыз жақсарып келеді. Күйеуімді қатты жақсы көремін ғой. Алғашқы махаббатым ғой. Атам байғұста өткенді ұмытып немересі десе бәрін жасап жүр. Арада уақыт өтіп ұлымның аяғы шығып жасқа толды. Мен оқуымды қайта жалғастырамын дегенде енем көзімен мені басқарды. Жеңіс оқудың ақшасын дайындаймын деп шай үстінде айтқан. Енем менің оқығанымды жақтырмаса да, олардың көзінше: "Иә, алтыным, оқуыңды жалғастыр, мен Нүкабайға өзім қараймын" деп атам мен күйеуімнің алдында керемет ене бола қалды. Бірақ олар кеткенде: "Әй албасты, кешке байың келгенде оқуды жалғастырмайтынды айтасың. Егер оқуды оқиды екенсің, мына ұлыңды мүгедек етемін, білесің ғой мені" дегенде жүрегім сыздап қоя берді. Енемнің жауыздығына әбден үйренгенмен оқуымды жалғастырудан бас тарттым. Жеңіс қанша себебін сұраса да айта алмадым. Қай адам өз анасының сондай жауыз екенін айтсам сенер ме екен? Әрине сенбейді. Бәрін іштей жоспарлаған енем мені өз ұлынан ажырату. Сол күннен соң бар жұмысты жасап, кешкі тамаққа дейін істеген мені именно атам мен күйеуім жұмыстан келеді деген сәттен бастап ұлыммен бөлмеге қуады. Егер бөлмеме бармасам, енем өзін тағы жарақаттап мені жек көрінішті қылып көрсететінін айтты. Амалсыз қорыққанмен ұлымды алып бөлмеде отырамын. Бұл бастамас екен. Бірде енем мияулап кешкі асты мені. Мен келін алдым деп қатты қуанып едім. Бала туса да кешке дейін ұлын құшақтап бөлмесіне шықпайды. Көріп жүрсіңдер, барлық тірлікті өзім жасап жүрмін. Жә, қойш, тірлік істесең істен ештеңе етпейді. Немеремді құшақтап еске алмауға зар болдым демесі бар ма? Мына сөздерін айқайлап жылап жібердім. Ал күйеуім анасының сөзін шындай көріп мені ұрып жіберді. Сол күннен соң тағы бетіме қарамай, тіпті түнде үйде қонбайтын болды. Ал менің ашудан есім ауырды, күй кештім. Ойлана келе енемді өлтіргім келді. Бірден емес, енді ауру қылып өлтіргім келді. Енемнің солай
құтылмасам ол менен құтылады. Осы оймен 2 ай жүріп іске кірістім. Аптеканы аралап жүріп бірдеңе таптым. Бұл у туралы ашық айта алмаймын. Менің жасағанымды өзгелер қайталамасын деген оймен қандай у екенін жазбадым. Ол у бірден әсер етпейді, алдымен мүгедек етеді. Сосын кейін дозасын көбейткеннен сайын өз ажалымен өлген сияқты болады. Маған да керегі сол еді. Әттең енем бұлай болмағанда бұл кінәні жасамас едім. Өзі мені мәжбүр етті. Менің бұл ісімді енем біліпті. Қалай екенін білмеймін, бәлкім ізімнен аңдаған болу керек. Өзімді әрең ұстап, енеме алғашқы удың дозасын шайына қосып бергенім сол еді. Ыстық шайды әбден суытып шайқап отырды. Ішімнен мың өліп мың тірілдім десе де енем асығар емес. Әшейінде ыстық шайды сіміре ішетін, қайта-қайта енемнің кесесіне қарауға шыдай алмай сылтау айтып тұрып кеттім. Сол сәтті пайдаланған енем шай ішпейтін 1 жастан асқан ұлымды алдына алып, у қосылған шайды ішкізіпті. Ей, арамза, мында кел. Қара міне, сен маған не қосып бердің? Ұлыңа ішкіздім деп еш сезімсіз күліп қарап тұр. Мына сөзді естігенмен жүгіріп келдім. Жүрегі жоқ енем шынымен де ұлыма ішкізген. Ұлымның көзі аларып, аузынан ақ көбік ағып атып құлады. Айқайлай жылай бердім. Жедел жәрдем шақырып, енемді пышақтап өлтіргім келді. Енемді жұлқылап шашынан тартып жатқанымда Жеңіс те үйге келе қалды. Осыдан кейін мені бәрі кінәлі қылды. Ұлым аман қалса да мүгедек болды. Осы бір ауыр оқиғадан соң Жеңіс менен ажырасып тынды. Туыс-туғандарымның бәрі менен теріс айналды. Өз әкем де мені жек көрді. Ауру ұлымды құшақтап, көше жағалап қайыр тілеп кеттім. Алла көріп тұр, енемді улағаным бекер болды. Сол үшін өзім кінәлімін. Ауру баламен талай рет вокзал жағалап, елдердің түкіріп кеткен орындықтарында баламен ұйықтап жүрдім. Қанша жерден күнәһар болсам да, Алланың көзі түсі ғой. Талай күнім ауру баламды құшақтап, Алладан тек кешірім сұраумен, жылаумен болдым. Бірде бір апа мені өз қамқорлығына алды. Жалғыз ұлы бар екен, менен 15 жасқа үлкен. 2 рет үйленсе де бала-шағасы өмірден оза берген. Олар маған сеніп, мені өз қыздарындай көрді. Арада 3 жыл өткен соң ол апаның баласына үйлендім. Жасы менен біршама үлкен болса да, өте балажан. Ауру ұлымды өз ұлындай ойнатып қамқор болды. Мен жұмыс жасап өткенді ұмытуға тырыстым. Балам үшін мықты болуға мақсат қойдым. Қазіргі таңда бақытты жанмын. Десе де балам сол мүгедек болды, бірақ өмірге құштар. Ал менің одан кейін бір ұлым мен бір қызым бар. Енем көзі тірісінде күйеуім екеуі шағын дүкен ашып берді. Мен жұмыс жасап, күйеуім мен енем баланы бақты. Сыйластықпен өмір сүрдік. Әкемнің тек жаназасына ғана бардым. Одан кейін ол жақтағы туыс-туғандармен мүлдем хабар ала алмадым. Тіпті араласқым келмейді, өйткені мені кезінде жек көрді. Өзімді бақытты санайтын жанның бірімін. Қазір Жеңіс оның отбасын не істеп жүргенін деймін. Өйткені әкемнің қазасына барғанда өгей анам олардың басқа қалаға көшкенін айтқан. Енем жазасын алса деп тілеген түндерім көп болды. Атам досының жаназасына келмеді. Бұл әңгіменің ешқандай сабақ болсын деп баяндамадым. Қанша жылғы сырымды ақтардым, солай жеңілдегім келді.